құрметті тыңдаушылар біздің лекциямыздың тақырыбы көне түркі дәуірінен моңғол дәуіріне дейінгі қазақтың байырғы тайпалық мемлекеттері деп аталады ал бүгінгі лекциямыздың тақырыбына келетін болсақ ол наймандар туралы біз өткенде лекциямызда керейлер туралы тоқталған едік керейлер мен наймандардың географиялық орналасуы бойынша алатын болса керейлер наймандардың шығыс жағында яғни ханғай тауының орхон өзенінің шығыс жағындағы ә, кенді тауының батысы мен і ә, тауларының айналасында өмір сүрген ежелгі байырғы этнос қазақтың орта ғасырдағы белді тайпалық мемлекеті ал наймандардың қоныстанған жеріне келетін болсақ бұл ханғай тауының байырғы өті көн қойнауының қойнауының басталып батыста алтай тауына және оның күнгейіне ертіс өңіріне тарбағатайға дейінгі алқапты жерлер күретінеді ал енді наймандардың тарихы туралы рашид адиннің жамиғат таварих еңбегінде және атам атамәлік жвейнидің еңбегінде моңғолдың құпия тарихында алтын топшыда тағы басқа тарихи деректерде көптен айтылады яғни найман мемлекеті ол орта ғасырдағы ә, дүние жүзіне әйгілі болған іргелі ұлыстардың тарихымен қатар аталады десек болады ал ендеше найман атауы қайдан шыққан найман атауына келетін болсақ бұл найман атауы ең ертеде жаңағы сегіз оғыз ұғымынан шыққан сегіз оғыз деген сегіз яғни моңғол тілінде наймандарды сегіз деп атаған Со себептен жаңағы сегіз оғыздар ә, бүгінгі наймандар шыңғыс ә, ханға дейінгі кезеңдегі найман деп аталған халық осы бұрынғы сегіз оғыздар оғыздар деген осындай ғылыми тұжырым бар ал енді ә, бұл тұжырымның ә, дәлдігі ол ғылымда әлі де талас тудыруда әлі де зерттелуде Қалымдар енді найман деген сөздің этногенезін әлігін көдейін осы ә, және айтып өткен ә, моңғол тіліндегі сегіз деген сөздің басқа басқаша ә, жорамал айтама келе жатыр ал наймандардың осы атауы қай кезде тарих сахнасына шықты бұл туралы ә, біз егер қытайдың көне тарихи деректерін ақтаратын болсақ Ә, ляо патшалығының тарихында және зин патшалығының тарихында 11-ші ғасырдың орталарында ә, қатқа түскен О кезде наймандарды ә, нямбага ненбағы, немесе нямбан деп атаған қытай деректерінде қытайдың яо және цзин мемлекеттерінің тарихында ал енді осы 11-ші ғасырдың соңғы кезінде 1085-1095 жылдар аралығында наймандардың ә, елбасы сол замандағы тоғылсақтың осы лия мемлекетіне елшілік сапармен келгендігі туралы жазылған яғни 11 бірінші ғасырдың аяғында e, наймандар туралы білген тарихи деректер бұл наймандар e, мынау үйен e, патшалығының яншизу құбылайды патшаның дерегінде найман хуйгу ә, яғни ұйғыр қытан қорчын және батыс ся сияқты яғни ә, сияқты қалықтарды дейді осы моңғолдармен қатар қойып жұмысқа тағайындауға болады деген сияқты Осында бір бұйрық шыққан соған қарағанда соған қарағанда наймандардың наймандардың өз алдына бөлек халық екендігін моңғолдардан басқа халық екендігін көруге болады өйткені кейбір ғалымдар наймандарды моңғолдардың бір табы деп атайды бұл мына ұян мемлекеті кезіндегі тарихи деректерге негізделіп айтылған тұжырым бұл қате өйткені ә, наймандардың Ә, моңғол еместігін дәлелдейтін деректер көп жаңағы пайым ол наймандардың моңғолдардың қоласында болғандығы себепті айтылған тұжырым деп айтуға болады ал енді ә, жаңағы ә, үйен патшалығы кезінде қалықты төрт түрлі дәрежеге бөлді бірінші дәрежедегілер моңғолдар болды екінші дәрежедегілер түсті көзділер яғни кейіз турықты халықтар болды сол кейіз турық халықтың ішінде осы наймандар кіреді керейлер де соның ішіне кіреді қаңлы қыпшақ біздің қазақтың көптеген тайпалары осының ішіне кіреді сол кезде бұларға да сенім артуға болады деген мен айтқандай директе деректе көрсетілгендей ә, сондай тарихта сондай жазылымдар бар бұдан нені көруге болады бұдан наймандардың моңғол емес екендігін көруге болады тағы бір наймандардың моңғолдарға жатпайтындығын дәлелдейтін тағы бір дерек ол мынау юянь дәуірінде өмір сүрген учен деген саяхатшының увен жен гунзиу деген бір еңбегі бар осы еңбекте мынандай сөздер жазылған ә, әйгілі қолбасшы бұға дейді найман елінен дейді оның ұлы майну өте ә, алғыр ә, оқуға тырысшаң ойға шебер білімге құштар жан дейді және оны мақтап мақтап келіп тағы да ол дейді моңғол тілінде біледі дейді демек ә, найманды айтып отырып ол моңғол тілі біледі деген ә, деректі қалдыруы бұл кезде наймандардың моңғол емес екендігін көрсетеді енді тағы біреулер жаңағы наймандардың ә, атауына қарай отырып ол моңғолша болғандықтан бұлар болуы мүмкін дейді жаңа найман деген сөзді Оқалай. қалай ол ә, көп жағдайда бір этностың атын этностың атын этностың өзі қоймайды оны басқа халықтар қояды көрдіңіз бе сондықтан бұл жерде ә, ол аты атауы мұңғылша болғандықтан бұлар ә, мұңғыл халқы деуге келмейді келмейді ә, осы наймандарды моңғолдарға жатқызатын бартол сияқты ғалымдар ғой енді ған қарсы тағы да көптеген ғалымдар бар наймандардың түркі тілді екендігін дәлелдеген бұлар жапондық мураяма мынау ресей ғалымы викторова сияқтылар тағысын тағылар олардың қатарын атай беруге болады енді қараңыздар найман қанының, жаңағы Чыңғыс ханның қарсаңында ә, таян ханнан бұрынғы жаңағы ә, таян қанының әкесі инаныш білгі бұқа хан деген болған ә, инаныш білгі бұқа ханның атына қараңыздар ә, бұл жердегі инаныш деген сөз сенімді де деген сөз білгі ол ә, білімді де деген сөз қабілетті ә, бұқа деген не бұқа ол кәдімгі бұқа өйткені наймандардың төтемі бұқа болған инаныш білгі бұқа хан көрдіңіз ба бұл наймандардың тарихындағы ең әйгілі хан болған тарихи деректерде инаныш білгі бұқа ханды ешқашан жауырынына жауырынын жауға бермеген деп жазады жауынан беті қайтып көрмеген дейді және оның кезеңінде қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған ә, мамырыстан заман болған екен Әгі ә, тарихи деректерде найман мемлекетін соншама күшейген соншама ә, әйгілі болған деп жазатын кезі осы инаныш білгі бұқа ханның басында болған кезі ал енді жаңағы бұқа ыыы тотеміне келетін болсақ бұл наймандардың ежелден келе жатқан бір күлті. Ө, бұл бұқа образы оғыз қаған дастанында да кездеседі ал оғыз қаған ол оғыздардың біздің түркі халықтарының ежелгі ғажайып жыры сол оғыз заманы ол көне ғұндар заманы ал түркі заманына келгенде бұл бұқахан есімі одан сайын дәріптеледі кең таралған тарихи деректерде соның бірі мынау ә, тарихи жаһан күшай еңбегіндегі атамәлік жувейнидің ә, бойлақаған құл бойлақаған бұл жаңағы ыыы ә, түрік қағанатын құрушы екінші түрі қағ... ә, үшінші түрік қағанатын яғни біркен біріккен түркі қағанатын ұйғыр қағанатын құрушы осы құлбй бойла қаған ә, қытай ғалымы ли ә, етаң деген ғалым осы ә, бойла қағанды ы ә, бұқа қаған деп атайды бұқа қаған болатын болса ол қазымға ұйғыр қағанаты жойылғаннан кейін ә, жетісуға олардың қан тұқымын бастап барған ә, пант екенінің басқа атауы Мана қызықты қараңыз бірақ ол кейін сөз жерді мемлекетті құрып баласағын қаласын салып болғаннан кейін дейді өзінің атамекеніне қайтқан дейді ол мекен қай жер ол жаңағы Орхон бойындағы көне баласағын қаласы сол жаққа қайтқан көне біркен түркі қағанатының ордасы тұрған жер яғни сегіз оғыздардың ата қонысына қайтқан ендеше наймандармен жаңағы сегіз оғыздардың арасында тығыз байланыс жатырды деуге яғни ыыы қағанаты талқандалғаннан кейін оның жұртында қалған 8 оғыздар мен 9 дардың бір бөлігі осы жерде жаңадан мемлекет құрған осы 840 шы жылдан ә, қайтып шыңғысқанға дейінгі кезеңнің тарихы яғни сол аралықтағы ляу мемлекетінің наймандар мен зубулар туралы алғашқы жұлдызғақтаған деректеріне дейінгі аралықтағы яғни жыл мен айтайықшы міне 840-шы жылдан 1040 қырқыншы жылға дейінгі екіді жыл. Тұқ тарих бір бұлдыр тарих болып қалған бірақ біз логикалық тұрғыдан тұспал жасасақ бұл жерде тарих неге жазылмай қалды Тарих ә, тарихы жүйелі жазып келе жатқан таң мемлекеті күйреді сегіз жылы ә, ұйғыр қағанаты біркен түрк қағанаты күйрегеннен кейін таң мемлекетін қолдап тұрған ә, түріктердің саяси билігі тарих сахнасынан кетті таң мемлекетінің өзі ішкі ала сапыран жағдайға қалды 840 жылдарда таң мемлекетінің ішкі бөлігінде шаруалар көтерілісі орын алған кезең сол ішкі бұлықпен болып содан мемлекет қуаты күннің күнгі әлсірегендіктен таң мемлекеті өзінің сыртқы отарларынан айрылды. Ортазиядан 751-шілігі талас шайқасынан кейін айырылған негізінен бес балықтан ұйғыр қағанатының кезінде айырылды ол кезде Тибеттерді болатын осы қиян кескі күрес кезінде олар өзінің отарларынан айырылды таң мемлекеті ал 840 шы жылы оғыз мемлекеті о оғыз мемлекеті күйреген кезде таң мемлекеті де күйреуге бет алған кез сондықтан олар ә, түркілердің орта азияның тарихын жазуға мұршасы келмей қалды Есесіне ә, таң мемлекеті тоғыз жүз жылы күйреді де одан кейін тарих сахазнасыа қидандар шықты қидандар оң солын дүзіп, ә, ел болып болғанша да біраз уақыт өтіп кетті де даланың тарихы жазылсыз қалды міне осы кезде орқын бойындағы оғыздар ә, яғни аты өзгерген түркілер қайтадан жаңа мемлекет құрып алған еді бұлар наймандар мен керейлер тағы басқа да ә, даланың өзге тайпалар. бүгінде қазақта құрамындағы жалайырлар меркіттер уақтар бұлардың да өз өз мемлекеті болды бірақ белгілі бір тарихи аумақ географиялық тарихи аумақта өмір сүрді бірінің жерінде бірі қол сұқпады бұл айбатты да әлеуетті ауқымды ә біркен түрік қағанаты яғни оғыз мемлекеті ыдырағаннан кейінгі даладағы ә, бөліну жағдайы процесінің нәтижесінде пайда болған мемлекеттер болатын бұнымен бірге ә, қазіргі орталық моңғолияда татарлар болды иә оның шығысында ә, жаңағы Монгол тайпалары қазіргі кенді тауынан ұмырға дейінгі кен байтақ орманды алқапта сулы нулы далада олар күшейіп келе жатты сөйтіп наймандар 12-ші ғасырдың соңғы кезінде өзінің ең даму шегіне жеткен болатын сол бір тарихи шарт жағдай астында олар ө, оңтүстікпен батыспен өздерінің шығысындағы тайпалармен жан жақтылы байланыста еді олар да керейлер секілді Дінни еркіндік саясатын қолданды нәтижесінде елде көне дәстүрлі тәңір дінімен қоса нестариан діні жаңағы христианның бір сектасы болып келетін нестариан діні дамыды әрине ол билік басындағы ақсүйектер арасында болды сөйтіп жаңағы шығысқа сапар шеккен кезбелер дін таратушылар миссионерлер саудагерлер тағы басқа саяқатшылар бұл елге де көптеп келіп кетіп тұратын нәтижесінде бұл елде мынау жазу мәдениеті жақсы дамыды бұл мемлекет өзінен бұрынғы оғыз мемлекетінің яғни 840 жылы жойылған оғыз мемлекетінің жазу мәдениетіне мұрагерлік етіп қалды бір жылы жанағы қанғарқанда ханғай тауының шығысындағы болған үлкен шайқаста таянқан өліп әскерінің барлығы қырлып ә, мемлекет өз қуатынан айырылған кезде бұл шешуші шайқас болған ә, осы шайқаста Ә, наймандардың жаңағы ә, мемлекеттің таян ханның хатшысы тататунға ә, моңғолдарға қолға түседі шыңғыс ханға оның қойнынан ұсталған кезінде қалың құшақ орам орам қағаздар жерге сау ете түседі мөр ә, сол сияқты Ә, тағы басқа жазу сызу құралдары мемлекеттің құжаттары яғни мемлекеттік канселерия сол кезде жұмыс жасаған шыңғысхан сұрайды бұл не дейді бұл ә, соғыста еңбек көрсеткендерді марапаттауда мемлекеттің кіріс шығысын есептеудеі ә, саудадан түсетін пайда зиянды есептеуде мәнсаптыларды тағайындауда тағы басқа істерде айға ә, айғақ мөр басылып қағазбенен хатпен ә, ә, тұрақтандырылады іі ә, бекітіледі бұл соған істетіледі мемлекеттің маңызды істері осы қағазға жазылып архив ретінде сақталынады деген мазмұнда жауап береді сол кезде шыңғыс бұның өте тиімді нәрсе екендігіне көз жеткізіп Тататунғаны өлтірмей оны өзінің балаларына осы жазуды үйретуге міндеттейді Тататунғаны. содан барып міне жандағы көне ұйғыр жазуы наймандар қолданып жүрген ұйғыр жазуы енді келіп Шыңғысқан арқылы моңғол империясының негізгі мемлекет жазуын айналады қазіргі моңғол жазу одан кейін осы жазу негізінде манжу жазуы пайда болды тотын моңғол жазуы пайда болды көрдіңіздер ме сондықтан бұл наймандар өз кезінде ә, сол ә, кезіндегі орқын ойғор мемлекетінің оғыз мемлекетінің жазу мәдениетіне мұрагерлік етуші үші. Ә, мемлекет ретінде тарихта қалды бұл бір үлкен іы ә, тарихта мақтан тұтарлық ә, жағдай біздің тарихымыз үшін мемлекетіміздің ұлтымыздың тарихы үшін ә, осындай бізде жазу мәдениетінің болғандығы ә, біз әрине ә, алғашқы жазу мәдениетіміз ретінде орқын ескер ескерткіштерін мақтан етсек кейінгі кездегі орқын оғыз мемлекетінің кезіндегі ұйғыржың жазуын яғни ұйғыр жазуында өзіміздің тарихымызда істетілген жазу ретінде қараймыз өйткені оны наймандар 13-ші ғасырдың бас кезіне дейін қолданып келген оны тарихи деректер Құя тарих Рашид адиннің тарихы тағы басқа атамалық жвенидің тарихы деген сияқты тарихтардың барлығы бұны дәлелдейді ал енді ә, наймандардың тарих саханасынан жойылуы бұл ә, қото керейлердің тарих сахнасынан жойылған уақытымен тепе тең ә, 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 яғни керейлер мемлекеті жойылғаннан кейін бір ә, жылы найман мемлекеті яғни ханғайдан алтайға дейін кең байтақ алқапты жатқан найман мемлекеті де күйреді енді найман мемлекетінің күйреуіне алып келген ә, ішкі себептер не дейтін болсақ бұл тағы да біріншіден бейғамдығы болды найман мемлекеті шығыстағы күшейіп келе жатқан ә, моңғол тайпаларын және оған бірігіп жатқан ұлыстарды және олардың біріккен әлеуетін ескермеді оны мойындамады және өздердің күшіне сеніп қалды көзгілмеді бұл бірінші себеп екінші себеп қандықтың ішкі бөлігіндегі таластардыз. яғни ә, инаныш білгі Бұқақанның ек екі ә, ұлы инаныш білгі Бұқақанның ек екі ұлы таянхан мен бұйрықхан таққа таласты таққа таласты енді тарихи деректерде жаңағы әкелерінен қалған жас жесірге таладысты деп айтылады енді ә, мүмкін солай да шығар ә, Үйткені ерте заманда көшпенді халықтар үшін жанағы ә, әкеден ә, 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 қалған жас жесірді е болу ол әбестікке саналмайды. Үйткені ол о заманның философиясы о заманның дүниетанымы басқа еді тақ басқаға кетіп қалмау керек сондықтан ол өз шешесі болмаса басқа кейінгі тоқалдары жас ханымдары ә... болатын болса оны жатқа жібермеген жатқа жібермеген не әнісі, не жанағы ұлдарының бірі оған ие болатын болған ие болатын болған сондықтан осындайда ә... Ө... арада конфликті болды ағалы інілінің кектескендігінен иә көне түркілердің тілімен айтатын болсақ ағасының әнесінің інісінің ағасындай болмағандықтан олының әкесіндей болмағандығынан деп күлтеген күшінді айтылады ғой Құды сол тәрі қайталанып жанағы найман мемлекеті күйреуге қарайып бет алды бұйрыққан алтайдың күнгейі мен теріскейін өз қоласын алды ал таян қан болса ханғай тауын және жазық алқаптарды өз қоласында ұстады сөйтіп екеуі бір бірімен ат ізін салыспай бір біріне жау болып тұрған кезде ә, шыңғысханның қалың қолы оның мемлекетін алдымен батысындағы бұйрық ханның мемлекетін одан шығысындағы таян ханның мемлекетін бір бірден бұтарлап жойды ең соңында наймандардың шыңғысханға қарсы үлкен тобының ішінде моңғолдардың жамұқа, жажыраттың жамұқасы, керей әлентәйжі меркіт тоқтабек сияқты шыңғыс бүтіл даладағы тайпалар екіге жарылды ғой біреуі шыңғыс жағында біреуі найман таян хан жағында сөйтіп шайқасты нәтижесінде олар жеңіліс тапты бұ да тағдыр болды тағдыр еді ә, осы кезде ә, тарихтың ә, сәт сағаты ә, шыңғысқан жағында еді ә, Шыңғысқан далалық тайпаларды бірінен соң бірін өзіне қосып алып отырды Кейбір кейбіреулері өзі келіп қосылды Кейбір қару ә, қарулы күшпенен қару қолмен әскер күшпен басып алынды өзі келіп бағынғандарды өзін өзіне басшы етіп өзін өзіне қойды өзін өзіне басқартты ал бандығандарды тікелей өз жағынан жаңағы нояндарын жіберіп басқартты бұл біз айтып жүрген төрелер еді сөйтіп қазақ тайпалары орта ғасырдағы қоңырат жалайыр уақ найман керей меркіт тағыда, да ойраттар осы сияқты қаншама этностар қырдаладағы сөз жердегі мемлекеттер шыңғысханның қоласында қоласында бағынды hmm. бағынды сөйтіп олар шыңғысқанның жасақ қолына айналып орта Иранда, Кавказда, орыс таласын, мынау ә, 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 солтүстік Кавказда, қуаңды хырымды қара жағасына дейінгі жерлерді бағындыруға атсалысты атсалысты кейін о жерлерді бағындырып алғаннан кейін ә, бұл шыңғыс қолының құрамындағы осы тайпалардан құрам тапқан әскери қосындар енді жалт бұрылып шығысқа қарай жорық жасап жаңағы зин ә, патшалығын қытайдың алтын патшалығын таңғұт патшалығын батыс сия патшалығын арты ә, артынан жойды яғни сия патшалығы таңғұттар бір мың екі жүз жиырма жетінші жылы жойылды мынау ә, зин патшалығы 1234 мың ойылды, оның отыз жойылды патшалығы 1260 жойылды сөйтіп евразияның тұтас даласы моңғолдардың ә, ат тұяғында тапталып ә, бір тұтас империяның аумағына кірді міне осы ұлы жорықтарда жаңағы қазақтың орта ғасырлық тайпалық мемлекеттері енді шыңғыс мемлекетінің құрамында бір біртұтас ә, мемлекет болудың жаңа үдерісіне кірісіп кетті сөйтіп ә, осы тайпалар кейінгеле ә, кейін жошы ұлысы шағатай ұлысы бөгедей ұлысының құрамында жүріп бүгінгідей тұтас қазақ ұлты болып қалыптасуымызға негіз қалады